83% медициналық сақтандырылған. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мырза Алматыдағы журналистермен кездесуде айтқан болатын. Жыл басынан бері енгізіліп жатқан міндетті медициналық сақтандырудың қалай жүргізіліп жатқандығы туралы бүгін біз айтатын боламыз. Арма Ардақ тағайын, өздеріңізбен бірге басты тақырып және оның жүргізушісі мен әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының өкілі Ақтолқын Сұлтанова ханым. Қош келдіңіз Ақтолқын студиямызға. Ендігі мәселе ол министр жаңа өзінің сөзінде айтып өтті, қазақстандықтардың 83% сақтандырылған деді. Оның құрамында негізінен жұмыс істейтін азаматтар, иә, он жаңағы бала күтімімен үйде отырған әйел азаматтар бар, бала күтіп жүрген аналы, болашақ аналар бар деген сияқты. Ендігі бір мәселе, даулы мәселе, ол көптің көкейінде әсіресе мынау халықтың тарапынан келетін сауалдардың ішінен байқайтынымыз, ол еш жерде құқықтық тұрғыдан тіркелмеген, еш жерде бір жұмыс істеуші болып тіркелмеген азаматтар бар, иә, мүлдем жұмыс істемейтін азаматтар бар, немесе жеке бір қызметтерді самозанятый дейді орысша, осындай қызметтерді атқаратын азаматтар бар. Осы азаматтар қалай сақтандырылу қажет? Сол жайында айтып өтсек. Заңға сәйкес олар кіре ме жаңағы 83%-ға? Ол азаматтар 83%-ның ішіне кірмейді. Жалпы заңға сәйкес бізде 15 санаттағы азаматтар жалпы жарна төлеуден босатылады. Олар үшін мемлекет грант болып табылады. Жаңағы сіз айтып өткен жаңағы зейнеткер кісілер, мүгедек адамдары, сонымен қатар бала күтімімен отырған 3 жасқа дейінгі аналарымыз деген сияқты, күн салық алтын алға егер аналарымыз, студенттер деген сияқты. Және бірінші санат ол жұмыссыз адамдар. Яғни егер әрбір азамат жұмыс істемеген жағдайда, еш жерде тіркелмеген жағдайда, ана центр занятости населения дейміз ғой, сол жерге барып жұмыссыз ретінде тіркеліп, өзінің арнайы тіркелген жағдайда сол азамат үшін мемлекет төлейді. Егер де тіркелмеген жағдайда не істейміз деген сұрақ туындайды. И ондай азаматтардың екі түрі болады. Немесе ол, мысалы, көптеген қазір әйел адамдар звондайды, мен үйде отырам, мен күйім мені қамтамасыз етеді. Бірақ мен өзімді әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандыру керекпін деген сұрақтар көп туындайды. Ондай азаматтар барып өз-өзіне жарна төлесе болады. Мысалы, 2125 теңге деп айтамыз айына. Сол кезде ол азамат автоматты түрде сақтандырылған деген дәрежесін алады. Тағы да естеріңізге сала кетейік, құрметті көрермендер, 2125 теңге. Бұл ай сайын төленетін жарна. Иә, заңда көрсетілген, бұл бір айлық есептік көрсеткіштің 5% болып табылады. Бұл шаққан кезде 2125 осы 2020 жылға. Енді тағы да бір дәл осы тұста сауал, иә. Мысалы, жаңа сіз айтып отырған жұмыссыз азамат, немесе жаңағы үйде отырған бала күтімімен үйде отырған әйел азаматтар бар ғой енді. Бұл кісілер қайда бару қажет және қандай құжаттарды апару тиіс? На 15 санаттағы азаматтар, ол мына егер де ол бала күтімімен декретке шығады дейміз ғой, декретке шыққан уақытта мына жұмыс орнынан ол үшін арнайы декреттік төлемдер төленеді. Сол кезде ол автоматты түрде системаға енгізіледі. Зейнеткерлердің тізімі ол бізге министерство труда дейміз ғой, сол еңбек министрлігінен бізге ақпараттар келіп отырады. Оның санына тоқталатын болса, қазіргі таңда 11 миллионға жуық жетті. Яғни егер де еш жерде тіркелмеген жағдайда ол центр занятостьқа барып тіркелу керек. Оған мысалы 1-2 немесе жұмыс тарапынан береді. Егер жұмысқа жарамсыз болған жағдайда оны жұмыссыз ретінде арнайы тіркейді. Ол кезде біз ана еңбек министрлігінен арнайы олардың тізімін аламыз. Мәртебеге байланысты. Жоқ, бұл санатқа жатпайтындар жайлы айтып жатырмыз. Бұл санат сіздің сөзіңізден шығып жатыр. Егер де өзі 2125 теңге төлеп отыру керек, иә, ол үшін еш жерде барудың қажеті жоқ. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Ешқайда қажеті жоқ. Мына қалай төлейді? Қалай төлеу болғанда, мысалы, қазіргі біздің екінші деңгейлік банкілер бар ғой, солардың кассалары арқылы төлесе болады. Сонымен қатар тек қана жеке төлқұжатын алып барады ғой. Тек қана оған жеткілікті ИИН жекеті өзінің тіркеу нөмірі дейміз ғой, ЖТСН. Соны ғана жеткілікті, өзінің жеке куәлігін алып, немесе мына қазіргі касса 24 деген терминалдар болады қала орталығында. Сол арқылы төлесе болады, ол жерде уже программада орнатылған. Таңдайды да, тек қана төлей береді. Сонымен қатар мына Каспи банктің мобильный приложениесі дейміз ғой, қазіргі таңда халық көп пайдалануда.
сол мобильный приложение арқылы төлесе де болады. Төлеген уақыттан бастап, мобильный приложение Каспи банк, Касса 24 терминал арқылы, сосын, Народный банк терминал арқылы төлеген кезде 5 минуттың ішінде өзінің сақтандырылған деген мәртебесі шығады. Мәміш жүйесінде, және оның регистратурада отырған тіркелген медициналық мекеме, мекеме ол сыра моментально көреді. Автоматы түрде көріп отырады, бұл қағазды, бұл чекті ешқайда апарып өткізудің қажеттілігі болмайды. Жоқ, чекті өзіне сақтап қалса болады, егер де өзіне керек құжат ретінде. Сонымен қатар, бірақ бірден бір ерекшелігі, егер де екінші банкты деңгейлі банк арқылы төлеген жағдайда, ол үш жұмыс күн ішінде бізге қаражат түседі. Терминал арқылы төлеген кезде ол моментально түседі. Ерекшелігін байқау. Түсінікті. Осыған дейін сіздің әріптесіңіз болған еді біздің бағдарламамызда, және ол кісіде егжей-тегжейлі түсіндірген болатын, және ол кісінің айтқан бір жағдайы, ол барлық қазақстандықтар мынау сәуір айына дейін толығымен мемлекеттің тарапынан сақтандырылып тұрады деді. Яғни жаңағы өзін-өзіне жарна төлеуі тиіс азаматтар сәуірден бастап төлесе болады деген болатын. Бұл қаншалықты рас ақпарат? Заңға сәйкес, егер де 5-ші статья дейміз, соған бапқа оралатын болсақ, ол жерде жазылған 1-ші қаңтардан бастап 31-ші наурызға дейін 3 айда барлық Қазақстан Республикасының азаматтары сақтандырылған деген дәрежесін алды. Бірақтан анау қаңтар, ақпан, наурыз айында төленбеген қалған уақытқа төленбеген жүйеде төленбеген қаражат төленбеген жаңағыдай самозанятылар олар төлеуге төлеу тиіс болады. Міндетті. Ол міндетті. Сол себепті менің айтар дегенім халыққа қазірден бастап оны сәуір айына дейін созбай, одан да қазірден бастап барып, ай сай төлеп отырған өздеріне тиімді болады. Себебі сәуір айына барып келген кезде поликлиникаға, егер де оның сақтандырылмаған деген дәрежесі шыққан жағдайда, ол қаңтар, ақпан, наурыз сонымен қатар сәуір айына төлеуіне тиіс болады. Төрт айға бірден төлеуі тиіс болады. Сол себепті қазірден бастап, қаңтар айынан бастап, ай сайын төлеп отырған дұрыс. Көрермендер несіне сала кетсек, Ардақ ағайын біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырғанымызға байланысты, экранда көрсетілген телефондар арқылы өздеріңіздің көкейтесті сауалдарыңызды қоюларыңызға болады аталған мәселеге байланысты. Енді мәселенің екінші жағы, жақсы. Жұмыс берушілерге, жұмыс берушілер төлейді жұмыс істейтін азаматтарға. Мұның сыртында жеке өз жарына төлейтін азаматтарға. Азаматтар бар мәселен. Енді осы жиналған қаржыға сәйкесінше медициналық қызметтерді алғысы келеді, халық. Оның ішінде мынау жеке клиникалардың қызметіне көбірек басымдық береді. Жеке клиникаларды, медициналық қызметтер көрсетін жеке клиникалармен сіздерде қаншалықты келісімшарттар қазір бар, қаншалықты біз сол сапалы деңгейде медициналық қызметтерге қол жеткізе аламыз деген сауал. Жаңа төлемге байланысты қосып өтейін. Егер де мында азаматтар бар ғой қазіргі таңда ауылда отырып, мысалы, помидор сатады, немесе алмасын сатады деген сияқты, сондай күнкөріспен айналысып жүрген азаматтар, оларына бірыңғай жиынтық төлем төлеуі тиіс. Ауылға болатын болса, ол 0,5 МРП болады. Ал егер де қала деген келе болса, ол 1 МРП болады. 1 МРП-міз 2651 теңге. Осының жартысы 1325 теңге ол ауылдағы азаматтарға, 2651 қала облыстық деңгейдегі тұрғындарға төлеуі тиіс. Бұлар ай сайын төлеп отыру керек қой? Бұлар ай сайын төлеп отыру керек. Бір ерекшелігі оларына салық заңнамасын тапсырмайды, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмейді. Сонымен қатар 3 ай сайын, квартал сайын, немесе 6 ай сайын барып, налоговый органға, салық органына барып, декларация тапсырудың қажет етілмейді. Ең ерекшелігі бұл 3 жүйеде өз-өзін сақтандырылады. Пенсионный фонд дейміз, социальный страхование және біздің мәміш жүйесі. Тағы бір сауал осы жерде. Жаңа өзіңіз айтып өткен 2125 теңге, немесе 2651 теңге. Жаңа сіз айтып өтірген отқан ауылдағы азаматтар, өзің кәсіппен айналысатын, бірақ тіркелмеген азаматтар, жеке кәсіпкер ретінде, мына суманы да жаңағы екінші суманы да төлеуі қажет қой, әлде тек қана біреуін ғана төлейді. Бұл жерде әр азамат өз-өзіне сауал қою керек, мен қандай категорияға жатамын. Егер де бұл қандай да бір сату, айналысу, немесе квартираны арендаға беру деген сияқты, немесе таксис, маникюр жасайтын болған жағдайда, бұл әрбір жеке азаматқа қызмет көрсетудің түрі болып табылады. Оны заңдастыру үшін, одан да бірыңғай жиынтық төлемді төлеуі тиіс. Себебі бұл өте ыңғайлы. Ай сайын барып тек қана жаңа мен айтып отырған екінші деңгейлі банктер арқылы, кассалар арқылы төлейді ай сайын, уақытысы 31-ге дейін, және 3 жүйеде өзін сақтандырылады.
3-7-де сақтандырылады. Және де салық органында оның міндеті, салық органында өзінің бірыңғай жиынтық төлем ретінде, төлеуші ретінде өзін тіркейді. Ал 2125 көлемінде болса, ол тек қана медициналық сақтандыруға кететін. Иә, ол тек қана медициналық сақтандыруға кететін төлем. Жақсы, жаңағы сауалға жауап бере аласыз ба? Екінші сауалға тоқтап өтейін. Қазіргі таңда біз 1400-дей жуық медициналық мекемелермен келісімшартқа отырдық. Оның ішінде жеке меншік медициналық мекемелер бар. Жеке меншік медициналық мекемелердің қызмет көрсету, медициналық саласына қызмет көрсету салалары әртүрлі. Мысалы, стоматология дейміз, консультациялық, диагностикалық, және де біздің мемлекеттік медициналық мекемелер бар. Әрине, біз айтамыз ғой, бастапқы медициналық көмек көрсету дейміз ғой. Бастапқы медициналық көмек көрсету дегеніміз, сіздің ол тіркелген медициналық мекемеңіз, сол жерде сіздің участковый врачыңыз отырады, дәрігеріңіз. Сіз сол азамат арқылы участковый врач арқылы арғыры направление алып, керекті медициналық қызметті аласыз. Жеке меншік медициналық мекемеге тіркелуге болады, егер де ол жеке меншік медициналық мекеме сіздің тұрғылықты тұрып жатқан территорияңызға байланысты болса. Тіркелу мәселесіне тоқтап өтетін болсам, ең маңыздысы, мысалы, ол жылына бір рет болады, 15-қыркүйек айына, 15-қараша айына. Егер де 2019 жылы біз 15-қыркүйек пен 15-қараша ай аралығында 2020 жылы қызмет көрсететін медициналық мекемелер өздеріне қасында тұратын, өзінің территориясына жазатын азаматтардың бәрін тіркеп шықты. Яғни сол уақытта тіркелген азаматтардың бәрі 2020-дан бастап қазір өздерінің медициналық қызметін алуда. Яғни егер де сіз қорқыныш болмау тиіс, егер де сіз мысалы мемлекеттік медициналық мекемеге тіркелдіңіз, бірақ сізге балаңызға стоматология керек. Егер сол медициналық мемлекеттік медициналық орталығында стоматология болмаған жағдайда, бірақ басқа жеке меншік стоматология бізбен келісімшартқа отырған, немесе ол медициналық мекемемен соисполнениеге договорға отырған. Сол кезде сол стоматологияға баруға құқығыңыз бар. Одан ешкім оны шектемейді. Егер сіз осы жүйенің қатысушысы болсаңыз ғана, ал енді тағы да егер осы жүйенің қатысушысы болмай қалған азаматтар, мәселен, хабардар болуы мүмкін, хабарсыз болуы мүмкін, ұмытып кетуі мүмкін деген сияқты, мәселен, ол азаматтардың ішінде жұқпалы аурумен ауыратын азаматтар болуы мүмкін, кәдімгі күнделікті емделуді қажет ететін азаматтар болуы мүмкін, мұндай азаматтарға қалай медициналық қызмет көрсетіледі? Бізде жалпы медициналық қызмет көрсетудің екі түрі бар. Мәміш жүйесінде, оның бәрі мәміш жүйесіндегі медициналық қызметтердің бәрі ол плановая госпитализация дейміз. Плановый осмотр деп айтамыз. Және бекітілген, тек кепілдендірілген медициналық көмек. Үкімет осы жаңа жүйені енгізуіне байланысты кепілдендірілген медициналық көмекті қалдырды. Яғни, егер де сіз экстренлік жағдайда, мысалы, өзіңіздің сақтандырылған деген дәрежеңіз болмаған жағдайда, бірақ экстрен жағдайда, мысалы, тісіңіз ауырып қалды. Мысалы, пенсионер кісілер бар ғой. Сонымен қатар жұқпалы аурумен ауырып қалдыңыз, температурамен больницаға түскен жағдайда, скорымен түскен жағдайда, оның бәрі тегін медициналық қызмет көрсетіледі. Бірақ сопутствующий заболевание болған кезде, осы мәмістің жүйесіне кіретін медициналық қызметке алу үшін онда өз-өзін жоспарлы түрде емделетін аурулар, жоспарлы түрде емделетін аурулардың бәрі мәміш жүйесінде. Түсінікті. Мысалға алатын болсақ, оны қарапайым тілмен келтіретін болсақ, мысалы, бір кісі сахарный диабетпен ауырып жатыр. Ол келді, мәселен, оның сахарный диабет бойынша кепілдендірілген медициналық қызметті көрсетті, бірақ оның көзі ауырып қалды. Ол жоспарланған. Яғни көз ауырған жағдайда ол мәміш жүйесіне сақтандырылуы тиіс. Себебі ол узкий специалистқа направление алу керек. Ал егер мынандай жағдай болады, көп жағдайда жедел жәрдемнің қызметіне жүгінбей, азаматтар өз еркімен ауруханаларға барып жатады. Мысалы, аяқ астынан температурасы көтеріліп жатыр, немесе баласы ауырып жатыр деген жағдайларда. Енді ауруханалар, егер осы жүйеде азамат қатысушы болып есептелмесе, қабылдай ма, қабылдамай ма? Қабылдамауға құқысы бар ма жалпы? Егер де баламен экстренлік жағдайда түскен жағдайда, приемны пакуға барады ғой, инфекционы больница немесе, көптеген больницаларда, ол жерде дәрігер шектеу қоя алмайды.
экстренный жағдайда түскен жағдайда дәрігердің бірінші медициналық мекеменің бірінші қызметі ол реабилитацияға жағдайына келмейінше оның қызметін тегін көрсетуі тиіс. Оның бәрін кепілдендіруге медициналық қызметтің ішіне кіреді. Ал үлкен азаматтарға бұл қатысы бар ма? Ол бәріне қатысты. Барлығына қатысты. Ол барлық республиканың, Қазақстан республиканың азаматтарына қатысты. Барлық экстренный помощь дейміз ғой, оның бәрі бізде кепілдендірілген тегін медициналық қызметте қызметтің ішіне жатады. Жақсы. Көрермендердің тарапынан келіп жатқан сауалдарды да қоя кетейін. Кеш жарық бірінші топта мүгедектігі бар адамның қамқоршысына медициналық сақтандыруды кім төлейді дейді. Бірінші топтағы, егерде бірінші топтағы мүгедек адам кішкентай адамның өзі емес, оның қамқоршысы. Қамқоршысы, егерде мүгедек адам бірінші группа топта кішкентай кезінен болса, сол азамат үшін мемлекет өз төлейді. Қамқоршысына. Қамқоршысына өз төлейді. Жақсы. Тағы бір сауал келіпті. Медициналық сақтандыру қорына жиналған қаражат қайда жұмсалып жатыр? Қанша қаражат бар бүгінге дейін? Ол ұлттық банктің шотында ма, неге есеп берілмейді дейді. Ол қазіргі таңда біз айтып өттік, 234 миллиардқа дейін жуық ақша жиналды деп, былтырғы 31-ші желтоқсан айында. Ол шоттың, ол қаражаттың бәрін ұлттық банк, ұлттық банк жалпы біздің мемлекетіміздің гаранты болып саналады. Яғни қорға деген бір сенімшіліктің болмауының салдарында ол барлық шотты заңға тіркеп ұлттық банктің шотында ашыламыз. Әр осы жылдан бастап бізде закуп дейміз ғой. Мемлекеттік сатып алу бойынша қазіргі таңда барлық мекемелермен қаражат бөлініп жатыр. Яғни әр 90 сайын біздің fms.kz сайтында қай медициналық мекемеге қанша көлемде қаражат берілген туралы ақпаратты оны таба алады, көре алады. Негізі осы ақпаратты болашақта да бұқаралық ақпарат құралдары арқылы беріп отыру керек сияқты. Өйткені расында, мысалы, халық қалтасынан ақша төлегеннен кейін соның есебін алып отырғанды ұнатады жалпы. Байқағаным. Астана қаласында тұрамын, ешқандай поликлиникаға тіркелмегенмін, зарплатамнан ақша ұстаймыз дейді, мен не істеуім керек? Көрдіңіз ба, көрерменнің тарапынан осындай сауалдар да келеді. Егер Астана қаласында тұрғылықты болып бір временный прописка дейміз, регистрация дейміз, немесе өзін-өзінің тұрғылықты адресін көрсеткен жағдайда ма, ЕГОВ порталы арқылы ол бірінші өзінің медициналық мекемесін таңдап, ол тіркелуі тиіс. Тіркелген жағдайда барлық медициналық көмекті сол өзінің тіркелген медициналық мекемесінен алады. Егер де мына қандай медициналық мекемеге тіркелем деген сұраққа тоқталатын болса, мына біздің fms.kz сайтында, .kz сайтында өзінің медициналық мекемеңді таңда деген блок бар. Сол жерде біздің қандай медициналық мекемелермен келісімшартқа отырғанымыз туралы ақпаратты көріп, өзінің территориясына сәйкес таңдап алуына құқылы. Бұл емханалар мәселен, сіздің тұрғылықты жеріңізге қарай ғана қабылдайды ғой сізді тіркеуге. Яғни бұл кісінің сұрап тұрғаны, мысалы, көп азаматтар басқа жерде тіркеуде, мәселен, Қарағанды қаласында, немесе Қызылорда қаласында деген сияқты, бірақ бұл жерде тек уақытша жұмыс істейді деген сияқты, мәселен. Ондай азаматтарға қызмет қалай көрсетіледі және ол кісілер қалай, қай жүйе бойынша, қай жерден төлеуі тиіс? Екі жүйе бойынша ол қызмет көрсетіледі, оны шектемейді. Егер де ол экстренный жағдайда түскен жағдайда, мысалы, кейбір азаматтар келеді ғой, бір ай командировкаға келіп, экстренный жағдайда түскен жағдайда, ол скоро шақырат, немесе өзі барат, сразу госпитализациясын жасайды, емдейді, оны қор өзінің қор сол азамат үшін төлейді. Ал егер де ол осы Астана қаласына көшіп, мысалы, 6 ай, 7 ай тұратын болған кезде, енді мен ойымша ол временный пропискасын тіркеуін жасап, арнайы түрде ЕГОВ порталы арқылы өзінің медициналық мекемесін таңдап, сол жерде қызметін алған дұрыс болады. Себебі 6-7 айға келген азамат өзінің тұрғылықты тұратын жерін көрсетіп, себебі айтамыз ғой, грипповат етіп ауырып қалған кезде үйге дәрігер шақыруға болады деген сияқты. Сондай кезде осындай медициналық қызметтерді пайдалануына болады. Жақсы. Енді ең соңғы сауал, өкінішке орай уақытымыз тығыз. Осы жүйенің қатысушысы болып табылатын азаматтар, мәселен, өз деңгейіндегі сапалы медициналық қызметке қол жеткізе алмаған жағдайда қайда хабарласуына болады, немесе қайда арыз шағымын жазуына болады?
Қазіргі таңда, мына бірінші қыркүйектен бастап, біздің әлеуметтік медициналық қордың өзінің байланыс орталығы бар, 14.06, осы мамыс жүйесіне қатысты, мамыс заңнамасына қатысты, және медициналық қызметтің алуына қатысты, немесе қандай да бір медициналық мекемеге шағым болған жағдайда 14.06 байланыс орталығына хабарласа болады. Және 14.06 байланыс орталығы ол 24/7 тәулік бойы жұмыс істейді, яғни дегеніміз тәулігіне 24 сағатта жұмыс істейді. Ешқандай демалсыз, 14.06 номеріне хабарласаңыздар болады, аталған сауалға байланысты. Жақсы, Ақтолқын, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін шын жүректен алғыс білдіргім келеді. Меніңше, бұл тақырыпта әлі талай сұрақ болады. Әсіресе, сол өзіңіз айтқан сәуір айынан бастап, дайындала берсеңіздер болады. Біз сіздерді студиямызда үнемі күтеміз. Рахмет. Аларды ақтаған өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.